Талдықорғанда атышулы бухгалтерлер ісіне қатысты сот үкімі шықты. Қалалық білім бөлімімен орта мектептердің 21 бухгалтеріне 4,5 миллиардтан астам теңге ұрлады деген айып тағылған еді. 244 томнан тұратын қылмыстық іс 4 айдан аса уақыт бойы қаралды. Енді күдіктілерге әртүрлі жаза кесілді. 10 адам ұйымдасқан қылмыстық топ құру және бюджет қаржысын қолды қылғаны үшін кінәлі деп танылды. Тағы 10 бухгалтердің қаражат жымқыруға қатысы бар екені дәлелденді. Сонымен қатар 3 миллиард теңгенің дүние мүлкі тәркіленді. Бір фигуранттың қаза табуына байланысты іс тоқтатылды. 2 адам 7 жылға шартты түрде бас бостандығынан айырылса, қалғандары 7 мен 15 жыл аралығында жазаларын өтейді. Ең ауыр жаза қомақты қаржыны көлігіне тиеп, қашып бара жатқан жерінен ұсталған қалалық білім бөлімінің бұрынғы бас бухгалтеріне тағайындалды. Талдықорған білім бөлімінің бас бухгалтері Сергезинова әріптестерімен 7 білім бөлімінің және 14 орта мектептің бухгалтерлерімен бірге қылмыстық әрекеттер жасаған. Жымқырылған қаржыны сотталушылар туыстарының банктік шоттарына, таныстарының банк шоттарына аударып, оны қолма-қол шығарып, ұйымдасқан қылмыстық топтың мүшесіне алып кеп беріп отырған, бір бөлігін өздеріне қалдырып отырған. Сотталушылардың кінәлері толық дәлелденді, үкім заңды күшіне енген жоқ. Тараптар 15 тәулік, 15 күн ішінде жоғары тұрған соттарға шағымдана алады.